Әлем коронавирус инфекциясын толық қанды еңсеруге бет бұруда. Барлық ел COVID-19-ға қарсы вакцина егу шарасын бастап кетті. Танымал вирусологтардың өзі адамдар қалыпты өмірге қайта оралады деп сенім білдіруде. Дәл қазір әлем елдерінде не болып жатыр? Карантин кімдердің қалыпты өмір дағдысына айналды? Қашан бетпердесі жүре аламыз? Стоп COVID бағдарламасы осы мәселелер жөнінде. Әлемнің бірқатар елі британ-швед вакцинасын пайдалануды шектегеннен кейін қарқынды жүріп жатқан екпе-егу шарасы біраз саябырсып қалды. Бұл екпені салдырған кейбір реципиенттердің қан айналымы нашарласа, кейбірі қайтыс болып кетті. Іле-шала екпе мен оқыс жағдай арасында байланыстың бар жоғын тексеріп жатқанда, кей елдер шамамен 100 мың екпе-егу жоспарының үдесінен шыға алмай қалды. Вакцина өндіруші компания зерттеулердің ауыр салдарлы жағдайға екпенің қатысы жоғын анықтағанын айтып, мәлімдеме жасады. Қазір егу ісін тоқтатқан елдер қайтадан британ-швед вакцинасына тапсырыс беруде. Мексика дәл осы екпені күтуде. Америка құрама штаттары көрші елге екпенің 2,5 миллион дозасын жеткізбекші. Бұл елде медицина қызметкерлеріне ғана екпе егілген. Енді зейнеткерлерге салу ісі қолға алынуда. Молдастархан басында думандатып жүрген кездерін аңсап, бетпердесіз далаға шықпай жүрсе де, биыл Мексика коронавирустан қайтыс болғандар саны бойынша әлемде үшінші орынға көтерілді. Ауру жұқтырған 2 миллион адамның 200 мыңы қайтыс болып кетті. Қазір ел біріншісіне қарағанда аз уақытқа созылған екінші локдауннан ақырындап шығып келеді. Бірақ ел тұрғындарына бұл да оңай тимеді. Жалпы соңғы жылдар тым ауыр болды. Где-то перед Новым годом Мехико закрылся на вторую волну, на красный светофор. Жаңа жыл алдында Мехико екінші толқын себебінен қызыл түске өтіп, карантинге жабылды. Наурыздың 15-нен бастап сары түске ауысты. Қазір мейрамханалар ашылған, бірақ 20%-тен артық адам қабылдамайды. Театр, кинотеатрлар енді ғана жұмыс істей бастады. Сауда кешендері кешкі 4-5-ке дейін жұмыс істейтін. Қазір қалыпты режимге көшті. Ғимаратқа кірер алдында дене температурасын өлшету керек және бактерияларға қарсы қол кремін алып жүрген жөн. Померить температуру и взять антибактериальный гель на руки. Қазір елде барлық сала кешені ашылған, бірақ жаңа қатаң ережені сақтайды. Мысалы, кафе, мейрамхана орындары сыйымдылығынан 20%-ке артық адамға қызмет көрсетпейді. Дәл осы бизнес саласы бірінші ашылған болатын. Мексикалықтардың дәм тағамды жоғары бағалайтыны белгілі. Сондықтан болар, Мехикода дәмханалар саны өте көп. Негізі, қазынаның бүйірін толтыратын да жаңа жұмыс орындарымен қамтамасыз ететін де осы дәмхана мейрамханалар. Мексикада тағам мәдениеті қалыптасқан. Сондықтан да мексикалықтарға мейрамханалардың жабылуы ауыр тиді. Мейрам алдында ғана әйтеуір ашты. Олар жексенбі сайын отбасы мүшелерімен тіпті итінде қалдырмай таңертеңгілік ас ішкенді ұнатады. Түгел жиналып, таңертеңгі ас кезінде бас қосуды маңызды деп біледі. Мехиколық Хувинальдың қалыпты өмірі осы соңғы жылда күрт өзгерді. Дүйсенбі мен жұма аралығында адвокат, демалыс күндері жергілікті шіркеу қызметшісі болып жұмыс істейді. Отбасының асыраушысы болған ол арбитражды сот жабылғанда негізгі табыс көзінен айырылып қалды. Сот істері уақытша тоқтатылды. Ол онда заң жөнінен кеңес беру арқылы табыс табатын. Қазір жұмыс онлайн түрде қызу жүріп жатыр. Шіркеуге келушілер тек әлеуметтік желілер арқылы ғана бас қосады. Хувиналь жасы 60-тан асқанда жаңа технологияларды меңгерудің қиын болатынын мойындайды. Бірақ тартынбақ емес. Сенімі нық, көңілі орнықты. Әдетте адамдардың тірлігі қауырт, ойлануға мұршасы жоқ. Былтыр сәл тыныстап, өз-өзіңді тануға уақыт берілгендей болды. Бұл рухани тексеру кезеңі секілді. Сынақтан өте алмағандар әлсіреп, өтуге ұмтылғандар рухани байып, өсіп, нығая түсті. Бұл кезеңнің жақсы жағы жоқ емес. Мысалы, мен өзім кәсіби ісімнің кемшіл тұстарының орнын толтыруға тырыстым.
Если говорить о положительных вещах, которые случились благодаря пандемии, то это, например, сроки оформления. Пандемияның пайдалы жағы туралы айтар болсақ, мысалы, көші-қон құжаттарын рәсімдеу уақыты жөнінде айтуға болады. Бұрын құжаттар 2 ай мерзімінде рәсімделетін, кейде тіпті жыл бойы күтуге тура келетін. Көші-қон кеңсесі Мехиканы қызыл түске жеткізген екінші толқын себебінен желтоқсанның 20-сында жабылған еді. Ақпан айының ортасында ашылды. Шетелдіктер қатты уайымдап Фейсбукке жазып жатты. Себебі көпшілігінің жұмыс істеуге немесе ел аумағында болуға рұқсат етілген мерзімінің уақыты өтіп кеткен болатын. Енді кеңсе ашылған кезде барлық ресми рәсімнен бір-ақ күнде өтіп шығатындай жағдай жасалды. Можно пройти в течение одного дня. У меня сегодня по плану посещение миграционного офиса. Мен бүгін көші-қон кеңсесіне баруым керек. Ол жерде барлық ел өкілін кездестіресің. Кезекте тұрғандардың бәрі шетелдіктер. Жаныңнан өтіп жатқан адамдар, күзетшілер, клиенттер барлығы бетперде тағып алған. Люди, которые идут просто мимо, все в масках. Элизабет жазда өткен туған күнін тойлау кешінің видеосын көрсетуде. Коронавирус пайда болғанға дейінгі туған күндерінде көп қонақ болатын. Қазір туыстардың өзі кездесуден қашқақтап жүреді. Элизабет барлығын армансыз құшақтап, сүйсем дейді. Пандемия біткен соң мен әуелі бәріміздің аман болғанымыз үшін Құдайға шүкіршілік етемін. Кейін туыстарымды қонаққа шақырып басын қосамын. Кейбірін көрмегеніме жылдан асты. Бәрі қалыпқа түсіп, бәрі екпе салдырса екен. Елде екпе егу шарасы 5 кезеңмен өтеді. Дәл қазір 60 жастан асқандарға жазылуға болады. Сайт арқылы да тіркеле аласыз. Екпе салу шарасы қала аудандары бойынша жүргізіледі. Оны Аль-Кайди деп атайды. Аль-Кайди уақыты келгенде телефонға хабарлама келеді. Оны алған адам екпе егу пунктіне бару керек. Вакцина таңдап жүрер уақыт емес. Бұл лотерея сияқты. Выбрать прививку, вакцину нельзя. Вакцина таңдап жүре алмайсыз. Адамға қандай вакцина салынып жатқаны жөнінде сол жерде айтылады. Қазіргі кезде әртүрлі вакцина түрі бар. На данный момент представлены различные вакцины в стране. Бүгінде Мексикада Америка, Британ, Швед, Қытай, Ресей вакциналары пайдаланылуда. Көбіретте Ресей вакцинасы салынып жатыр. Токио Олимпиадасына қатысатын Мексика спортшыларына дәл осы Ресей екпесін егуде. Сондай-ақ Мексикада Ресей вакцинасын қолдан жасауға тырысу оқиғалары тіркелген. Әуелі екпе салуға үзілді-кесілді қарсы болдым. Менің дәр-дәрмекке аллергиям бар. Кейін ойымды өзгерттім. Балам мені кезекке тіркеп қойды. Мен медицина қызметкерлерінен соң екпе алуға тиіс топ адамдардың қатарындамын. Жасым 60-тан асты. Бірақ вакцина салу жүйесін мүлдем түсінбеймін. Қалай, қандай тәртіппен іске асатынын білмеймін. Менде екпе салдырамын. Бала кезінде міндетті түрде егілуге тиіс бір вакцинаны ала алмағам. Кейін соның зардабын қатты тарттым. Сондықтан кезегімді күтудемін. Қазіргі кезде қай елге барар болсаңыз да жолға шықпастан 78 сағат бұрын қан талдауын тапсыруыңыз керек. Сонымен қатар әуе компаниясының да ұшаққа мінер алдында қосымша талдау жасатуға құқы бар. Жолаушылар ұшақпен жеткен соң келген елдің тәртібіне бағынуға міндетті. Мысалы, Мексикадан Ресейге Еуропа арқылы ұшып келер болсақ, Еуропада ештеңе тапсырудың қажеті жоқ. Ал Ресейдің тәртібін ескерер болсақ, жолаушы саяхаты барысында үш сынама тестін тапсыруға міндетті. Әрине, бұл қосымша шығын және көңілге де қаяу салары анық. Кейде ешқайда бармай-ақ, тәртіп жеңілдегенше күте тұрсам қайтеді деп те ойлап қоясың. Может быть, подождать еще, пока все эти правила отменят и никуда не лететь? Ж
жер әлемінің екінші жағында адамдар керісінше жаппай саяхатқа жиналуда. Әрине, өз елінде. Иранда 1400-ші жылды қарсы алды. Бұл жақта жыл санау басқаша. Алда екі апта демалыс. Көптеген отбасылар басқа қалалардағы туыстарына баруды жоспарлап отыр. Ирандықтар тіпті айыппұлдан да қорқып отырған жоқ. Оның мөлшері 8-ден 48 долларға дейін. Жергілікті халық үшін бұл айтарлықтай сомма. Елдегі орташа жалақы мөлшері 200 доллардан аспайды. Ирандағы пандемияны еске түсіретін жалғыз нәрсе бұл бетперде. Бірақ оны бәрі бірдей таға бермейді. Немесе иек тұсына түсіріп қояды. Қазір адамдар аз, бірақ кешке қарай көбейеді деп ойлаймын. Өйткені Иранда жаңа жыл мерекесі жақындап қалды. Тұрғындар сауда жасау қамына кіріседі. Кешке қарай Тегеран көшелерінде адамдар көбейе бастайды. 1.5 метр арақашықтықты сақтау тіпті мүмкін емес. Жаяу жолдарда жергілікті тұрғындар арасында кептеліс те болады. Барлық кафелер, мейрамханалар, сауда орталықтары және базарлар бұрынғыдай жұмыстарын жалғастыруда. Мұнда адам саны да шектеусіз және жұмыс уақыты да қысқармаған. Осындай белсенді тіршілік қамына қарамастан, қазір жергілікті тұрғындардың айтуынша, адамдар жұқтыру қаупіне жауапкершілікпен қарай бастаған. Енді ковидті ешкім маусымдық тұмау деп қабылдамайды. Бірақ бір жыл бұрын ирандықтардың бейқамдығы ауыр қасіретке айнала жаздады. Былтыр бізде коронавируспен ауырғандар өте көп болды. Ауруханаларда науқастар қаптап кетті. Бұл адамдардың вирустың қауіптілігін байыпты қабылдамауынан болды. Бүгінгі таңда бетперде мен санитайзерлердің мәселесі жойылды. Адамдар қазіргі жағдайға байыппен қарайды. Жақында Иран өзінің вакцинасын шығарады. Вирус жойылады деп үміттенемін. Юлия өзінің қыздарымен солардың денсаулығы мен қауіпсіздігін ойлап былтыр Ираннан Ресейге келген еді. Қыздар әкесін, достарын қатты сағынатын. Үлкен қызы Ресейде бірінші сыныпқа барды. Ал қаңтар айында Иранда жағдай тұрақталғаннан кейін олар үйіне оралды. Юлия осы Тегерандағы өмір сүрген 10 жыл ішінде бәріне әбден үйренгенін айтады. Иранға біз осы жылдың қаңтар айында ұшып келдік. Бұл елде міндетті түрде коронавирусқа тест талап етіледі. Сондықтан бәріміз ПТР әдісімен тест тапсырдық. Ол кезде ең кішкентай қызымның жасы 2-ден 7 ай асқан еді. Иранда өмір сүру салты да ерекше. Мейрамханаларда пышақ берілмейді. Жергілікті тұрғындар еденде отырып тамақ ішеді. Ең бастысы, Иранда импорттық өнімдер жоқ. Ел ұзақ жылдар бойы қатаң санкция жағдайында өмір сүріп келеді. Мұндай жағдайда беймәлім жаңа вируспен күресу де оңай емес. 80 миллион тұрғыны бар елдің 2 миллионы вирус жұқтырып үлгерген. На днях корпус стражи исламской революции. Жақында Ислам революциясының гвардия корпусы Иранда әзірленген коронавирусқа жедел тестін ұсынды. Бұл қуантарлық жаңалық. Өйткені Иранға 40 жылдан астам уақыт бойы қатаң санкциялар қолданылып келе жатыр. Осыған қарамастан бұл ел коронавируспен күресудің жолын тауып отыр. Это находит средства и силы для борьбы с коронавирусом. Қазіргі таңда Иранда медицина қызметкерлеріне Ресейден, Үндістаннан және Қытайдан әкелінген вакцина салына бастады. Таяу арада дәрігерлер өздерінің отандық вакцинасын қолдана бастауы мүмкін. Наурыз айының ортасында Иранда өздері әзірлеген препаратты таныстырып өтті. Вакцина қайтыс болған ирандық ғалым Мохсен Фахризаденің құрметіне әзірленді. Бұл вакцинаны таныстыру рәсіміне Иранның денсаулық сақтау министрі, қорғаныс министрі, сондай-ақ қайтыс болған ғалымның отбасы қатысты. Мохсен Фахризаде Иранның ең көрнекті ғалымдарының бірі. Ядролық бағдарламаның жетекшісі әрі елдің бас физигі еді. Өткен жылдың қараша айында оның көлігіне шабуыл жасалып, алған жарақат салдарынан ауруханада қайтыс болды. Иранда осыған байланысты 3 күн аза тұтты. Енді оның құрметіне әзірленген вакцина миллиондаған адамдардың өмірін құтқаруы тиіс.
школы, университеты, институты. Иранда мектептер, университеттер, институттар оқу процессын онлайн режимінде жалғастыруда. Кейбір балабақшалар ашық, ал егер бала ауырып қалса, балабақша жауап бермейтіндіктерін алға тартып, ата-аналардан қолхат жазып берулерін өтінеді. Ребенок заболеет, они снимают с себя всю ответственность. Иранда жазға қарай халыққа жаппай вакцина салу жоспарланған. Ал қыркүйек айында оқушылар мен студенттер оқуларын бұрынғыдай жалғастырады деп уәде беруде. Бірақ дәрігерлер мен билік басындағылар жұқтырудың жаңа толқынын күтуде. Жақында бұл елде Наурыз мерекесі тойланып, қала көшелерінде түні бойы отшашу шашылды. Иранда жыл санау осы мейрамнан басталады. Енді елде жаңа жылдық каникул басталып, танымал туристік бағыттар жабылды. Алдағы жыл Иран үшін күрделі болмақ. Өйткені 80 миллионнан астам халыққа вакцина салу мәселесінен басқа жазда президент сайлауы өтпек. Жаңа президенттің эпидемияның экономикалық салдарымен білек түріп жұмысқа кірісуіне тура келеді. Індеттің бүкіл әлемді жайлағанына бір жыл өтсе де вирус жұқтырмаған елдер де бар екен. Жер әлемінің ең үлкен әрі солтүстік аралы Гренландияда ешкім бетперде тақпайды, санитайзерлер қолданбайды және коронавирус жұқтырған адамдар жоқтың қасы. Теңізбен, мұздықтармен оқшауланған және жыл 12 ай бойы қыс мезгілінде өмір сүретін адамдар құрлыққа шығу қажеттілік болмаса шыға алмайды. Вот эта улица, по которой я хожу каждый день. Күнделікті жүретін көшем осы, мінекей теңіз. Бүгін қар жауып тұрғандықтан тау көрінбей тұр. Вот так вот выглядит конец марта. Қайырлы күн, менің атым Мила. Мен Гренландия аралының кішігірім Манитсок қаласында тұрамын. Гренландиядағы барлық қалалар сияқты Манитсокта өте кішкентай қала. Мұндағы тұрғындардың саны 2500 адамды құрайды. Сәуір айында да Гренландия әдеттегідей аязды. Температура минус 14-тен минус 20 градусқа дейін. Жергілікті жердің климатына сай, күртік қар болмаса, аралда ешқандай шектеу шаралары қолданылмайды. Такси қызметі, кафелер, спорт залдары бәрі жұмыс істейді. Люди ходят. Когда мир охватило пандемия коронавируса, мы особо это не почувствовали в Гренландии, потому что у нас не было так много случаев. Бүкіл әлемді індет жайлағанда, біз Гренландияда мұны аса сезе қойған жоқпыз. Өйткені бізде инфекция жұқтыру жағдайлары өте аз болды. Былтырдың өзінде Астанада 11 адам ғана ауырды. Сол кезде 2 аптаға карантинге жабылды. Қалаға не кіре алмадық, не шыға алмадық. Ішімдіктерді сатуға, 10 адамнан артық жиналуға тыйым салынды. Содан бері 31 адам ғана коронавирус инфекциясын жұқтырыпты. Ешкім ауруханаға жатып емделмеді де, қайтыс болғандар да болған жоқ. Яғни бәрі сауығып кетті. Только 31 случай заражения. Никто не лежал в больнице без летальных исходов, то есть все выздоровели. Қоғамдық орындарда арақашықтық сақтауды өтінеді, бірақ ол ережені ешкім ұстанбайды. Барлық елде індет салдарынан жұмыссыздар саны көбейсе, біздің аралда керісінше, жұмыскерлер тапшы, кейбір мамандық иелеріне сұраныс артқан. Каких-то сферах стало работать. Кейбір салалардың жұмысы көбеюде. Мысалы, қоғамдық орындарға дезинфекция жасайтын тазалау, жинау саласында. Дүкендерде арақашықтық сақтау керек, бірақ оны ешкім орындап жатқан жоқ. Но этого никто не делает. Самая главная улица города. Все люди без. Бұл қаланың ең басты көшелерінің бірі. Ешкім бетперде тақпайды. Әркім өз шаруасымен айналысуда. Мынау мектеп, одан кейін дүкен, банк, пошта, шіркеу, аялдама және басталан. Коронавирус пен әлемдік індет гренландиялықтардың эмоциялық жай-күйіне әсер етпей қоймады. Алаңдаушылық пайда болып, шекаралардың жабылуы да қиындық туғызуда. Бұрын тұрғындар Данияға немесе Исландияға көбірек баратын еді. Қазір бұл елдерге тек жедел медициналық көмек алуға және жұмыс бабымен ғана баруға рұқсат берілген. Не так легко выехать сейчас из Гренландии. Гренландиядан шығу өте қиын. Мысалы, демалыс алып, ата-анама барғым келеді. Бірақ бұған мүмкіндік жоқ. Өйткені Данияда да, Латвияда да карантинде оқшаулану керек. Сидеть на карантине и в Дании, и в Латвии, и потом еще здесь.
Людмила тұратын қалада бірде-бір вирус шықтыру жағдайы тіркелмеген. Сондай-ақ мұнда перзентхана да жоқ. Ол бір ай бұрын Нук қаласына барып, үшінші сәбейін босанып келді. Бірақ ол жақта да ешқандай өзгерісті байқамағанын айтады. Адамдар бұрынғыдай тіршілік етуде. Тіпті босану алдында да ковидқа тест тапсырмапты. Людмила мектеп пен балабақшалардың жабылмағанына қуанады. Наурыз айында Гренландияға Дания арнайы тоңасқыш камералармен жабдықталған әскери кемемен вакцина жеткізді. Әрине, бұл оңай болмады. Аралдың әр жерінде шашыраңқы орналасқан кішігірім қалалар мен ауылдарында тұратын 56 000 тұрғынға вакцина салу бұдан да қиын болмақ.